Тағдырдың жазуымен сыр өңірін паналап қалаған 30-дан астам ұлт пен ұлыс бар. Түркі әлеміне ортақ Наурыз мерекесін қазақ елімен бірге оларда асыға күтетіні белгілі. Салт-дәстүрі, наным-сенімі аспаздық өнерде ұқсас келеді. Ұлыстың ұлы күнін сыр өңіріндегі өзге ұлт өкілдері қалай ұлықтайды? Әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тақырыпты тарқатып айтсын. Қазақтың қамзолын киіп, бардамдысын қонағына ұсынып, бәйек болып жүрген шешен ұлтының өкілі Ләйла Пашаева. Тағдырлы жылдары Кеңқұшақ өлкеде тамыржайып қалған олар қазақтың салтына сіңісіп, құндылығына құрметпен қарайды. Жеті түрлі дәмін қосып, мерекелік дастарханының бастасына балаған Наурыз көжесін жыл бойы тоқ жүрейік деген ниетпен ұсынуының да мән маңызы бар. Число 7 для казахов, оно считается священным, и поэтому 7 саны қазақ халқы үшін киелі сан, сондықтан бұл тағам дәруменге өте бай. Әсіресе мынадай пандемия кезеңінде ағзаны нығайтуға күш-қуат береді дей аламыз. Бізді қазір бөліп жару мүмкін емес. Өткені тарихымыз бір, отанымыз бір, тіпті жанымыз қазақ болып кетті ғой. Бірлігі мен берекесі жарасқан елде әрбір ұлттың салт-дәстүрін дамытуға да жағдай жасалған. Ағыл-тегіл дастарханға шешен ұлтының бас тағамы да тарту етілді. Шежек қалыныштың дайындалу әдісі қазақтың ұлттық асына өте ұқсас. Ну, у нас также очень похоже на бешбармак. Бұл тағам асылған еттен жасалады. Қамыр илеп, ет піскен сорпаға қолдан кеспе саламыз. Әрі қарай сарымсақты майдалап торап ортаға қояды. Тамақты сарымсақпен жейді. Әдет құрып, салт-дәстүр ұлттың айнасы. Өзге ұлт өкілдерінің ұлыстың ұлы күнімен бірге қазақтың ұлттық құндылықтарын ұлықтай білгені туған жерге, елге деген құрметі болса керек. Сыр өңірінде дүниеге келген әртүрлі этнос өкілдері бүгінде бейбітшілік пен татулықта күн кешуде. Бір өлкенің суын ішіп, ауасын жұтып отырған соң мәдениет пен өнерде де ортақ тұстары көп. Сондықтан болар, ұлыстың ұлы күні бүгінде тек қазақ жұртының ғана емес, барша қазақстандықтардың асыға күтетін сүйікті мерекесіне айналған. Наурыз мерекесінде этнос өкілдерінің қатысуымен Наурыз дастарханы, ұлттық спорт түрлерінен жарыстар, этнос келіндер арасында қазақ салт-дәстүрді насихаттау мақсатында байқаулар және де өзге де ерекше шаралар өткізілуде. Пандемия басталғалы Наурыз мерекесін бұрынғыдай кең көсіле тойлау мүмкін болмай қалған рас. Дегенмен де сахналық көріністен осындай отбасылық, бұқаралық сипатқа ене бастаған байқауға болады дейді руханият жанашырлары. Ал бірлігі жарасқан көп ұлтты мекенде бір үйдің баласындай ұлық мерекені тойлау ынтымағы жарасқан елдің ырысы таситынын тағы бір еске салғандай. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда, хабар 24.